Көктемде балықтың уылдырық шашатын мезгіл екені белгілі. Осы уақытта табиғи айдындар шабақтармен толығып, балық қоры молаяды. Ол үшін қоршаған орта таза болу керек. Экология министрі осы мәселеге баса назар аударуды, балық шабақтарын өсіру питомнигіне барған кезде ерекше ескертті. Жұртшылықпен жүздескен Қаппаров мырза қоғамдағы атқарылып жатқан істермен таныстырып, маңызды мәселелерге қатысты ой бөлісті.